Кірпі мен қарға ертегісі. Баяғыда кірпі мен қарға дос болыпты. Бір күні кірпі қарғаға келеді. Қарға, менің тоным жаман, тікенек, сенің тоның жақсы, жұмсақ, үпілдек. Маған тоныңды берші, дейді. Ал мен не киемін? Сен менің тонымды киесің. Жарайды, деді қарға. Олар тондарды айырбастады. Бірақ кірпі алма жинай алмайды. Түлкіден қорғана алмайды, ал қарға ұша алмайды. Кірпі қайтадан қарғаға келеді. Қарға, менің тоным жақсы екен. Мен алма жинай алмаймын, түлкіден қорғана алмаймын. Ал мен ұша алмаймын. Барлық қарғалар мені қашады. Әркімнің өз тоны жақсы екен.